Пайғамбарымыздың дүниеге келуі. Әлем надандықтың тұңғиығына батып, жан-жақты зұлымдық қаптап, адамдар барлық нәрсенің жаратушысы болған Аллаху тағалаға иман келтіруді және ғибадат жасауды тоқтатқан еді. Адамдар ғаламда болып жатқан құбылыстар мен хақта Алла жаратқан нәрселерге және өз қолдарымен жонып, тас пен ағаштан жасаған пұттарына табынатын еді. Әлемді барлық болмыстарды, жүректерді қайғы басқан еді. Аллаху тағаланың күллі жаратылыстардан үстем етіп жаратқан адамдардың тозақтан құтылуларына себеп болатын бір тұлға керек еді. Оның туылуына аз ғана уақыт қалған еді. Әлем Адам алейхиссаламнан сол күнге дейін таза маңдайлардан өтіп жеткен нұрдың иесін қарсы алуға дайындалып жатқан еді. Адамдар мен жындарға мәңгілік бақытты көрсететін теңдессіз ұлы адам келе жатыр еді. Мейірім мен шапағаттың қайнар бұлағы болған ұлы адам келе жатыр. Ұлы шапағатшы, әлемнің тірегі, болмыстардың негізі, адамдардың мырзасы келе жатыр. Махшар күнінде көмек беруші, пайғамбарлардың сұлтаны келе жатыр. Аллаху тағаланың сүйікті құлы, әлемдерге рақымдылық етіп жіберілген пайғамбарымыз келе жатыр. Салаллаху алейхи уассалам. 7 қат көк, 7 қат жер, қысқаша бүкіл ғалам үлкен құрметпен, қуанышпен Сәйидул Мұрсалин, Хаттамул Әнбия, Хабиби Худа болған пайғамбарды күтуде еді. Бүкіл жаратылыс қош келдіңіз, я Расулалла деуге әзір еді. Хижреттен 53 жыл бұрын піл оқиғасынан 2 ай өтіп, Рабиул әуел айының 12-шісі дүйсенбі күні түнде таңға жуық Меккенің Хашим ұлдары ауданында Сафа тауы маңындағы бір үйде көптен күткен Аллаху тағаланың нұры Мұхаммед Мұстафа салаллаху алейхи уассалам дүниеге келді. Оның туылуымен әлем қайтадан жанданды. Қараңғылыққа нұр төгілді. Мәдариж ун-Нубуа кітабында былай делінген: Ең ұлы құрметке ие болған бақытты ана Әмина жүктілігі туралы былай әңгімелеген. Оған жүкті кезімде ешқандай қиындық шекпедім. Жүкті екенімді сезбейтінмін. Тек 6 айдан кейін бір күні ұйқылы ояу кезімде біреу маған: «Сен кімге жүкті екеніңді білесің бе?» деді. «Білмеймін» дедім. Ол: «Біліп ал, ең соңғы пайғамбарға жүктісің» деді. Босанатын уақыт жақындағанда сол адам тағы да келіп: «Ей, Әмина, бала туылған соң атын Мұхаммед қой» дейді. Хазіреті Әмина босанған кезі туралы былай дейді: Босанатын сәт келген кезде айбатты бір дауыс естідім. Қорқа бастадым. Сосын бірақ құс көрдім. Келіп қанатымен мені сипады. Қорқынышым басылды. Сол сәтте қатты шөлдедім, қатты ыстықтадым. Қасымнан сүттей аппақ бір кесе шербет көрдім. Сол шербетті маған ішуге берді. Іштім. Балдан тәтті және салқын еді. Шөлім қанды. Сосын үлкен бір нұр көрдім. Үйімнің іші нұрланғаны соншалық, сол нұрдан басқа ештеңе көре алмадым. Сол кезде айналамды қоршап, қызмет етіп жүрген көптеген әйелдерді көрдім. Бойлары ұзын, жүздері жарқын еді. Олар Әбді Манаф тайпасының қыздарына ұқсайтын. Олардың аяқ астынан пайда болғанына таң қалдым. Олардың бірі: «Мен Перғауынның әйелі Әсиямын». Келесі бірі: «Мен Мариям бинти Имранмын. Мыналар жұмақтың хор қыздары» деді. Сол кезде түсі ақ, көктен жерге дейін созылған ұзын жібек мата көрдім. Оны адамдардың көзінен жасырыңдар деді. Сол сәтте бір құстар пайда болды. Тұмсықтары асыл тастан, қанаттары жақұттан еді. Қорыққаным соншалық терлеп кеттім. Сол кезде көзімнен пердені алды. Барлық жер бетін шығыстан батысқа дейін көрдім. Жан-жағымды періштелер қоршаған еді. Мұхаммед алейхиссалам туыла сала басын сәждеге қойып, сұқ саусағын көтерді. Сосын көктен оны бүркеген ақ бұлт түсті. Бір дауыс естідім. Оны батыстан шығысқа дейін барлық жерді аралатыңдар. Барлық әлем оны есіммен, денесімен және сипатымен көрсін. Оның есімінің Махи екенін, яғни Аллаху Тағала ол арқылы пұттарды жоқ ететінін білсін деді. Ол бұлтта көзден ғайып болып, Мұхаммедтің салаллаху алейхи уассалам ақ жүнді матаға ораулы жатқанын көрдім. Сол кезде жүздері күндей жарқыраған үш адам келді. Бірінің қолында күміс құман, бірінің қолында асыл тастан жасалған шылапшын, бірінің қолында жібек мата бар еді. Құманнан хош иіс тарап тұрған еді. Баламды шылапшынға салып, басын, аяғын жуып, жібек матаға орады. Басына хош иіс септі, көзіне сүрме жақты да көзден ғайып болды. Мұхаммед алейхиссалам туылған кезде Хазіреті Аминаның жанында Абдурахман бин Ауфтың анасы Бибі Шифа, Осман бин Абил Астың анасы Бибі Фатима және пайғамбарымыздың әпкесі Бибі София бар еді. Олар да көрген нұрлары мен басқа жағдайлар туралы айтып берді. Бибі Шифа былай дейді: Мен сол түні Аминаның жанында болып, оған көмектестім. Мұхаммед алейхиссаламның туыла сала дұға еткенін көрдім. Ғайыптан «Ярхаммука раббука» деген дауыс естілді. Сосын бір нұр шығып, айналаны жарқыратқаны соншалық, шығыстан батысқа дейінгі барлық жер көрініп кетті. Бұдан басқа оқиғаларға да куә болған Шифа ханым кейінірек оған пайғамбарлығы білдірілген кезде еш ойланбастан алғаш иман келтіргендердің бірі мен болдым дейді. Бибі София былай дейді: Мұхаммед алейхиссалам туылған сәтте жан-жаққа нұр төгілді. Ол туыла сала сәжде жасады, басын көтеріп, анық тілде «Ля илаха иллаллах, инни расулиллах» деді. Оны шомылдырғалы жатқанымда, біз оны шомылдырып жібердік деген дауыс келді. Кіндігі кесілген, сүннеттелген халде алдымызда көрініс тапты. Сәжде жасаған кезде ақырын бір нәрселерді айтты. Құлағымды оның аузына тостым. Ол «Уммати, уммати, үмметім, үмметім» деген еді. Пайғамбарымыз туылған кезде атасы Абдул Мутталиб Қағбаның қасында Аллаху Тағалаға жалбарынып дұға етіп отырды. Осы кезде сүйінші хабар келеді. Мұхаммед алейхиссаламның туылған күнінде бір қатар құбылыстарды көрген Абдул Мутталиб бұл хабарға қуанып, бұл баламның мәртебесі, қадірі өте үстем болады дейді. Абдул-Муталиб осындай бақытты жағдайды атап өту үшін 7 күннен кейін Мекке халқына 3 күн дастархан жайды. Сондай-ақ қаланың әр жерінде түйелер сойып таратты. Сол кезде балаңа қандай ат қойдың дегендерге Мұхаммед салаллаху алейхи уассалам деген ат қойдым дейді. Неге аталарының бірінің атын қоймадың дегендерге Аллаху Тағаланың және адамдардың оны мадақтауларын қалағандықтан деп жауап береді. Басқа бір риуаят бойынша Мұхаммед деген есімді Амина ханымның қойғаны білдірілген. Расулаллахтың алейхиссалам дүниеге келуінің алдында және туылған кезінде оның келетінін сүйіншілейтін бір қатар оқиғалар орын алған. Сол кездің танымал тұлғалары пайғамбарымыз дүниеге келместен бұрын ғажайып түстер көрген. Түстерін көріпкелдер мен сол кездің атақты ғалымдарына жорытқан кезде олар бұл түстерді Мұхаммед алейхиссаламның келетіне жориды. Пайғамбарымыздың атасы Абдул-Муталиб былай деген: бір жолы ұйықтап жатып түсімнен шошып ояндым. Дереу бір көріпкелге барып жорытайын деп ойладым. Оған барғанымда ол бетіме қарап, «Ей, Құрайш басшысы, саған не болды? Жүзіңнен әлде бір беймазалық көрініп тұр. Әлде бір нәрсе болып қалды ма, деді. Иә, бір түс көрдім. Бұл туралы әлі ешкімге тіс жарған жоқпын, деп оған айтып бердім. Бүгін түсімде өте үлкен бір ағаш көрдім. Бір ұшы аспанға жетіп тұр. Бұтақтары шығыс пен батысқа таралған. Ол ағаштан сондай бір нұр шашырайды. Күн оның қасында жай нәрсе болып қалады. Бірде көрініп, бірде жоқ болады. Адамдар соған бет бұрған еді. Барған сайын нұры арта түсті. Құрайш тайпасының кейбір адамдары сол ағаштың бұтақтарына жабысуда. Кейбіреулері де ағашты кесуге ұрынуда еді. Бір жас адам ол ағашты кескісі келгендерге тосқауыл болды. Ол адамның жүзі әсем, бүкіл денесінен де хош иіс тарап тұр еді. Ондай адамды мен өмірімде көрген емеспін. Мен де әлгі ағаштың бір бұтағынан ұстағым келді, бірақ қолым жетпеді, дедім. Түсімді айтып болғаннан кейін оның өңі бозарып, ол саған бұйырмайды, деді. Мен кімге бұйырады дегенімде, сол ағаштың бұтағынан ұстағандарға, деді. Сосын сенің тегіңнен бір пайғамбар келеді. Барлық жаққа үстемдік жүргізеді. Адамдар соның дініне кіреді, деді. Сосын қасымдағы балам Әбу Тәліпке қарап, бұл оның көкесі болып қалар, деді. Әбу Тәліп бұл оқиғаны пайғамбарымызға пайғамбарлығы білдірілген кезде айтқан және міне сол ағаш Әбул Қасым әл-Әмин Мұхаммед алейхиассалам деген. Пайғамбарымыз Мұхаммед алейхиассалам дүниеге келген түні бір жұлдыз туды. Мұны көрген яхуди ғалымдары Мұхаммед алейхиассаламның туылғанын түсінді. Сахаба Хассан бин Сабит айтады: мен 8 жаста болатынмын. Бір күні таңертең бір яхуди, «Ей, яхудилер!» деп айқайлап жүгіріп жүрді. Яхудилер не болды, неге айқайлайсың деп оның қасына жиналған кезде ол: хабарларың болсын. Ахметтің жұлдызы осы түні туды. Ахмет осы түні дүниеге келді, деп жауап берді. Расулаллах туылған түні Қағбадағы пұттардың барлығы қирады. Уруату бну Зубейр жеткізеді. Құрайыштық бір топтың бір пұты бар болатын. Олар оны жылына бір рет тәуап етіп, түйелер сойып, шарап ішетін. Тағы да солай бір күні пұттың жанына барған кезде оның жерде құлап жатқанын көреді. Оны тұрғызса, ол қайтадан құлайды. Бұл жағдай 3 рет қайталанады. Сосын оның жан-жағына жақсылап тіреулер қойып, сүйеп қойған кезде бір дауыс келеді. Бір адам туылды. Жер бетінде барлық нәрсе қимылға келді. Қанша пұт бар болса, барлығы құлады. Патшалар қорқыныштан қалтырады. Бұл оқиға дәл Мұхаммед алейхиссаламның туылған түніне сәйкес келеді. Мәдайин қаласындағы Иран шахының сарайының 14 мұнарасы қирады. Сол түні гүрілдеген дауыстан шошып оянған патша мен оның халқы көрген қорқынышты түстерін жорытқанда мұның үлкен бір өзгерістің белгісі екенін түсінді. Сондай-ақ сол түні мәжусилердің, отқа табынушылардың 1000 жылдан бері жанып тұрған үлкен оттары кенеттен сөніп қалды. Олар оттың сөнген күнін белгілеп қойды. Ол шах сарайының мұнаралары құлаған күнге сай келеді. Сол кезеңде қасиетті деп саналатын Сауа көлінің суы да сол түні бір сәтте тартылып кетеді. Шам жақта 1000 жылдан бері су ақпай тұрған және кеуіп қалған Сәммауа өзенінің арнасы сол түні толып аға бастады. Мұхаммед алейхиссалам туылған түннен бастап шайтан мен жындар енді Құрайш көріпкелдерінде оқиғаларды хабарлай алмайтын болды. Көріпкелдік амалы тоқтады. Пайғамбарымыз өмірге келген түнде және одан кейінгі күндерде әлемде сол кезге дейін болмаған оқиғалар орын алды. Бұлардың барлығы соңғы пайғамбардың дүниеге келуінің белгілері еді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам туылған түн Мәуліт түні деп аталады. Мәуліт туылған сәт дегенді білдіреді. Қадір түнінен кейінгі ең қасиетті түн және бұл түні пайғамбарымыздың туылғанына қуанғандар кешіріледі. Бұл түні пайғамбарымыз туылған кезде болған оқиғаларды, мұғжизаларды оқу, тыңдау, үйрену үлкен сауап. Пайғамбарымыздың өзі де мәуліт түнінде сахабаларына бұларды айтатын. Сахабалар да осы түні бір жерге жиналып, сол күнді еске алып, ол туралы оқып, түсіндіретін. Әлемнің түкпір-түкпіріндегі мұсылмандар жыл сайын бұл түнді мәуліт түні ретінде тойлайды. Барлық жерде мәуліт қасидалары оқылып, әлемнің сұлтанын еске алады. Әр пайғамбардың үмметі өз пайғамбарының туған күнін мерекелейді. Осы күн мұсылмандардың мерекесі болып есептеліп, қуаныш пен шаттық күні болып саналады.